Бүгін Бейжіңде ресми сапармен жүрген Қазатомөнеркәсіп ұлттық акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Нұрлан Қаппаров қайтыс болды. 45 жасқа толуына 4-ақ күн қалған азамат түскі ас кезінде жүрек талмасы ұстап көз жұмған. Айта кету керек, Нұрлан Жамбылұлы 2014 жылдың тамыз айынан бері Қазатомөнеркәсіп ұлттық компаниясын басқарып келген. Оған дейін 2,5 жылдан аса уақыт қоршаған ортаны қорғау министрі қызметін атқарған болатын. Қазақстан тәуелсіздік алған жылдары бизнеске араласып танымал болған Нұрлан Қаппаров бірқатар ұлттық компанияларды басқарып, үкіметте бірнеше қызметтер атқарған. Небәрі 45 жасында көз жұмған Нұрлан Қаппаровтың артында Нұрсұлтан есімді ұлы мен Әсел атты қызы қалды.